Қаржылық сауаттылық деңгейін арттырмай, ауыл тұрғындарының әл-ауқатын жақсарту мүмкін емес. Осылай деген Халық банк Аманат партиясымен бірге мамыр айында қарызсыз қоғам жобасын бастады. Оның аясында бір ғана Алматы облысының мыңдаған ауыл тұрғыны несие бойынша білімін арттырып, отбасы бюджетін тиімді басқаруды үйренді. Берешегі басынан асып борышкер атанғандарға қандай шешімдер ұсынылды? Қарызға батпау үшін қайтпек керек? Толығырақ келесі бейнематериалда. Бүгін Алматы облысындағы мәдениет үйінің біріндегі зал лық толы. Онда қарызсыз қоғам жобасы аясында 5 күн бойы офлайн режимде білім алғандар жиналып, өз әсерлерімен бөлісті. Бұл жоба қаржылық алаяқтықты азайтуға шамадан тыс, қарыздан қалуды болдырмауға және ауыл тұрғындарының қаржылық мәдениетін жақсарту үшін қолға алынған. Қатысқандар игі іс үшін Халық банкке алғыс білдірді. Өйткені олар дәрістен кейін маңызды дүниелерді ойға түйгендерін айтады. 800 мыңдай қаражат алғанмын, соны уақытысында құя алмай, осы қарызсыз қоғам бағдарламасына келіп, осы жобаға қатысып, қалай ақшаны құю керек, қалай үнемдеу керек, осындай семинарлар, осындай жобалар ауылдық жерлерде болса екен дейм, жастарға үлгі болса екен дейм, және осы қарызсыз қоғам бағдарламасы жобалары ауылдық жерлерде тез-тез болып тұрса екен деймін. Мамыр айында басталған бұл іс Халық банк пен Аманат партиясының бірлескен жобасы. Оның аясында еліміздің 8 өңірінің 50 мыңнан астам тұрғыны қаржылық сауаттылығын арттырған. Осылайша Халық банк ауылдағы ағайынға қаржыны тиімді басқару мен жұмсауды үйретіп жүр. Айта кетейік, Халық банк қашанда қайырымдылыққа келгенде қолындағы барын аяған емес. Мәселен, соңғы 3 жылда елдегі жетекші банк бұл мақсатқа 50 миллиард теңге қаржы жұмсаған. В этом году нашему банку исполняется 100 лет. Биыл біздің Халық банкке 100 жыл. Осы мерейтойға орай 102 іс жасауды мақсат еттік. Акция аясында мамыр айында қарызсыз қоғам жобасын бастадық. Ол әлі де жалғасып жатыр. Шын мәнісінде Халық банк қашанда ел игілігі үшін жұмыс істеп келеді. Біз қайырымдылық шараларын жиі өткізіп, әлеуметтік мәселелерді шешуге әрқашан дайынбыз. Халық банк жетекші қаржы институты ретінде елдегі маңызды бастамалардан да тыс қалмақ емес. Мұндай халық игілігіне бағытталған жобалар әрі қарай да жалғаса бермек. Жадыра Омаржан, Дәурен Хаджибаев, Атамекен Бизнес.